Қазақстанда қуаты 1 гигаватт болатын жел электр станциялары соғылады. Меморандумға қол қойылды. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болған Total Energies мұнай-газ концернінің басшылары айтты. Кездесуде Франция компаниясының қатысуымен еліміздегі жаңартылатын қуат көздері саласындағы жобаларды жүзеге асыру мәселесі талқыланды. Қасым Жомарт Тоқаев Қызылордада және Жамбыл облыстарындағы 2 күн электр станциясы құрылыстарының аяқталып, пайдалануға берілген атап өтті. Сонымен қатар Қашаған және Дұңға кен орындарындағы мұнай өндіру көлемін арттыру мәселесі сөз болды.